1 сағаттың ішінде дайын болатын, табада пісетін дәмді торт дайындаймыз. Бізге 2 жұмыртқа, шекер, ванилин, сгущенка, ұнды салып араластырасыздар. Сүтті құйып, қайта араластырып, баяу отта кремді қою болғанша қайнатып аламыз. Табаға майды салып миксерлеп аластырда, кремді салып қайтадан миксерлейміз. Торттың қамырын дайындаймыз. 4 жұмыртқа, шекер, сұйық майды қосып араластырып, сүт, ұн, какао, разрыхителді салып араластырып аламыз. Дәл видеодағыдай сұйық масса шығады. Табаның ішін майлап, торттың қамырын 4-ке бөліп, баяу отта бетін жауып пісіреміз. Торттың арасына кремдерімізді жағып, бетіне ерітілген шоколадты құясыздар. Торт өте жұмсақ әрі тез дайындалады. Шайнауды қажет етпейді. Мерекелік дастарханға сіздер де жасап көріңіздер. Дәмі өте